Полиция жалған сараптама тағайындап қойған. 4 айдан бері тергеліп, даудың ортасында жүрген Төреғали Төреәлінің ісінде тың дерек. Өнер иесінің адвокаты құзырлы органдардың сараптамасына сенбей, жаңасын жасатып, әншінің ешқандай есірткіге елтпегенін, алкогольге масаймағанын мәлімдеді. Полицейлер досым бай, қарасы екен шошым бай, қарап тұрып құртатын характерім осым бай. Қорғаушының сөзінше әнші рөлге отырардан бір күн бұрын қорқор шеккен екен. Яғни алғашқы сараптама көрсеткен қандағы бөгде заттар осы кальянның кесірі болуы мүмкін деген болжам бар. Бірақ есірткі немесе арақ емес екені айдан анық дейді. Енді әншінің 20 тәулік қамауда отырып көше сыпырғаны әділетсіз үкім бе деген заңды сауал туындайды. Ақ қарасын алдағы уақытта ажырата жатар. Еске салайын, жаз басында ұлы дала баласы есірткі шегіп ап, жол ережесін өрескел бұзды деп айыпталған еді.